Жаңа құжатта кедендік рәсімдеуді жеңілдеткен 5 маңызды бөлім бар. Олар әсіресе бизнес қауымдастығы үшін тиімді. Кеден бекеттерінде жұмысты жеңілдететін жаңа технологиялар орнатылды. Оның арқасында декларациялау үрдісі 1 тәуліктен 4 сағатқа дейін қысқарды. Шекарадан өтетін тауар көлемі бірнеше есеге артады, дейді министрліктегілер. Кеден кодексінің ең маңызды новелласы, идеологиясы ол автоматтандыру. Сондықтан бизнес қағазда кедендік декларация толтырудан босатылады. Барлығы электрондық түрде толтырылатын болады. Ол ең маңызды, ең жағымды бизнеске новелласы бұл кодекстің. Сондай-ақ үкімет отырысында мемлекеттік бағдарламалардың атқарылу барысы да сөз болды. Бурабайда Нұрсұлтан Назарбаевтың төрағалығымен өткен аймақтардың әлеуметтік-экономикалық дамуы жиынында бұл мәселе жан-жақты талқыланған еді. Премьер-министр Бақытжан Сағынтаев мемлекет басшысы айтқан сын мен ескертпелерді тез арада түзеп, жоспарды жүйелі түрде атқару қажеттігіне тоқталды. Глава государства обратил внимание, что по итогам 7 месяцев... Жиында президент Нұрлы жол бағдарламасын жүзеге асыруға бөлінген қаржының тек 40% игерілгенін айтты. Ал қалған қаражаттың басым бөлігі екінші жарты жылыққа қалып отыр. Жергілікті әкімдіктер бұл бағыттағы жұмыстарды жіті бақылауға алуы тиіс. Әсіресе білім беру нысандарына қатысты айтқым келеді. Сіздер ай сайын атқарған жұмыс жөнінде есеп беріп отырасыздар. Қыркүйектің біріне дейін 48 мектеп пайдалануға берілуі тиіс.